Қаламызда еңбек сіңірген жаттықтырушыларда еске алу турнир өтті. Жастар спорт кешенде каратэден биылғы жылдың ең ауқымды жарысы өтті. Қарағандыда каратэден ашық республикалық турнир өтті. Аталмыш турнир еңбек сіңірген жаттықтырушылар құрметіне орайластырылды. Олардың тізімінде Қарағандыдағы карата мектебінің негізін қалаушылардың бірі Георгий Лутошкин, Нияз Ғабдуллин, Сергей Шмаков, Виталий Хансен да білікті жаттықтырушылар бар. Алайда өкінішке орай бұл есімдерді тек еске алуға тура келеді. Турнирдің ашылу салтанаты еңбек сіңірген жаттықтырушыларды еске алумен басталды. В памяти всех этих тренировок мы проводим, чтобы дети знали. Еңбек сіңірген барлық жаттықтырушыларды еске алу құрметіне турнир өткізіп жатырмыз. Мұндағы мақсат өсіп келе жатқан жас спортшыларымыз каратэ-до спортының білікті жаттықтырушылар болғандығын және каратэнің дамуына айтарлықтай үлес қосқандықтарын білсін деген ой. Сондай-ақ 80 жылдардан бері армандаған ісіміз орындалды десе болады. Алғаш рет жасөспірімдер арасында олимпиада өтті. Былтырғы жылы Аргентинада өткен жарыста Қазақстан атынан атыраулық спортшымыз қатысып қола жүлде иегері атанған болатын. 2020 жылы ересектер арасында жазғы олимпиада ойындары өтпек. Еліміздің түпкір-түпкірінен келген жас спортшыларда татами алаңында бар мүмкіндіктерін көрсетті. Шыныққан шымыр балалардың бұл әрекеті байрақты бәсекеге тың дайындықпен келгендерін аңғартты. Ашық біріншілікте 6-7 жастан бастап қатысты. Солтүстік Қазақстан, Алматы, Қызылорда өңірлеріне күлеген үмітін қорғауға келген спортшылардан бөлек Челябинск қаласының Конас каратэ клубының спортшылары да бой көрсетті. Один из самых таких любимых соревнований. Біздің ең сүйікті жарыстарымыздың бірі десек болады. Себебі бұл өңірдегі жарыс жоғарғы деңгейде өтеді. Каратэ федерациясының президентінің шақыртуымен арнайы келдік. Спортшылардан үнемі бас қосып жүргендіктен жақын араласып кеттік. Өзара тәжірибе алмасамыз, қазақ халқының қонақжайлығына бас иемін, үнемі келгіміз келіп тұрады. Байрақты бәсеке біздің өңірде соңғы 4 жыл бойы үздіксіз ұйымдастырылып келеді. Бұл жолғы турнирдің ауқымы кең. Дүбірлі додаға 300-ге жуық спортшы қатысты. Азамат Серкан, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Құрметті көрермендер, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Шарайнадан шынайы ақпар күтіңіздер.